шетелдік сарапшы андрей гойча аэс салу нәтижесінде жаңа жұмыс орындары құрылатынын айтады мәселен қазір тек еуропаның өзінде атом өнеркәсібі саласында миллионнан астам адам еңбек етеді оның жартысы жоғары білікті маман ең бастысы энергетикалық қауіпсіздік қамтылады ал тұрақты энергия арқылы кәсіпкерлік пен экономика дамиды дейді менің ойымша аэс арқылы жоғары білікті мамандар ортасы қалыптасады мұнда мен тек ядролық инженерлер туралы ғана емес сонымен қатар инженерлердің басқа түрлері химиктер физиктер туралы да айтып отырмын атом энергетикасы парниктік газдар көлемін азайту тұрғысынан да маңызды